Облыс әкімі аппаратына жаңа басшы тағайындалды. Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінің келісімімен бұл қызметке Берік Батаев кірісті. Бүгін аймақтың актив жиналысында жаңа басшы таныстырылып, оған маңызды міндеттер жүктелді. Облыс әкімі аппаратын басқару терең біліммен қатар табандылықты, еңбекқорлықты және жаңашылдықты талап етеді. Атқарылатын жұмыстардың барлығы халық үшін аса маңызды шаруа, сондықтан жауапкершілік жүгі ауыр. Мұндай маңызды міндет Берік Батаевқа сеніп тапсырылды. Ол бұған дейін Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінің мемлекеттік инспекторы қызметін атқарған. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Мұхтар Манкеев тәжірибелі маманды аймақ басшысы атынан құттықтап, жұмысына сәттілік тіледі. Берік Әділгерейұлы, сізді құттықтаймыз енді. Бізге елімізге келіп жатсыз. Сіздің бүкіл жаңағы сөйлесіп жатырмыз. Карина Жүлденова өзі де сізге біраз жаңа тапсырмасын, ойын бағыттарын айтып өткен болатын. Сол бағытты бәріміз бірге жұмыс атқаруға дайынбыз деп ойлаймыз. Алдымызда тұрған жұмыстар көп. Мына жерде енді аппарат өзіңіз басқаратын енді аппаратта жиналып жатыр. Солармен бірігіп алдымызға қойған бүкіл жаңағы мақсаттарға жетеді деп ойлаймын. Берік Батаевтың мамандығы экономист. Мемлекеттік қызметте ұзақ жылдар бойы еңбек етіп келеді. Әсіресе жергілікті басқару және қаржы саласында мол тәжірибе жинақтаған. Маңғыстау және Батыс Қазақстан облыстарында аудан әкімі болды. Жаңа лауазымға тағайындалған Берік Батаев маңызды міндетті мінсіз атқаруға күш салатынын айтты. Өз күш жігерімді, білімді, тәжірибемді елдің игілігіне және халыққа қызмет етуге жұмсаймын деп сіздерді сендіргім келеді. Осы залда бұрыннан жұмыс істеген елде азаматтар отыр бірқатар. Сіздермен бірге осы еліміздің дамуына бірге үлес қосып, алдымызда тұрған үлкен міндеттер мен мақсаттарды бірлесіп, ынтымақтастықта, ауызбіршілікте абыроймен атқарамыз деп сенемін. Берік Батаев Жайық өңірінің перзенті. Аймақтық актив мүшелері туған жерге оралған мемлекеттік қызметкердің облысты өркендетуге жаңа серпін береріне сенімді. Еркебұлан Самандияров, Рүстем Ешжанов, Алмас Әдетов, Алтынбек Абделов, Ажай Арнасы.